Ең бірінші эмоция фильмнен кейін? Восторг. Төмпештеп жұрындар қалаушының құлың болуға даяр, жұлмаланып тілінсе де, шегедей мықты ері шекеге оқ тисе де. Бұл даланың ерлері, ерлері. Бәріне сәлем. Кино өте жақсы, маған қатты ұнады. Жаңа әзге шығып сөйлеп жатқан әр баланы көріп тұрсыңыздар, вообще жасықтық жоқ, ешқандай комплекс, зажим жоқ, емін еркін өз ойларын айтып, бұл өте керемет, өте керемет. Мен қызға да қызғана қараймын. Және мен жаңа киноны қарап отырып, коллегалармен обсуждать етіп отырмын, мына кино смело прокатқа жүре беруге болады, біздің кейбір комедиялардан қайда жақсы деп. Шақырғандарыңызға үлкен рахмет. Кешігіп келсем де, Мадияр ағай үшін келдім. Туындыларыңызға үлкен рахмет, көрдім, ұнады.